Жеңіс тебіреткен бар жанды, қуаныштан, жанарлардан жастанды. Халқым аңсап күткен өзге үмітпен, бейбіт күннің ұлы маршы басталды. Әр жүректе лалау жатыр алаулап, еріп түсті, мұз болып қатқан қараулар. Қуаныштан көкке атылып салютты, сүйіншілеп дабыл қаққан қоңыраулар. Қара бет боп тізе бүккен дұшпанның, көрмеу үшін бар адамзат ласқанын, жалауларын отқа жағып күл қылып, қандай әсем табаныңа басқаның. Асқа ойнап, отанымның киімні, ер ұлдарым гүлден тәжі киінді, азаттық пен еркіндікті қорғаған, олар үшін бүкіл әлем иілді. Ту қыбыстап туыстығы елімнің, отанымның ақтап шыққан сенімін, тарихана жеңімпазын паш етіп, келер күнге жазды өшпес ерлігін, нұрын төгіп тыныштықпен алтын күн, ақ тілегін шашу қылып халқымның, ұлы жеңіс құдіретін жыр қылып, толғандырған жас қанатты ақының. Тер жылдар өтер тіпті ғасырлар, келер ұрпақ ерлік даңққа бас ұрар. Естен кетпес жеңіс күні және де отан үшін жаны қиған асылдар. Жеңіс дейміз жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе елжіреп, тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ғой ер жүрек. Қорғап қалған қаласы мен даласын, білеміз бе бабалардың бағасын. Қан майданда бала аңсап анасын, келеді деп ана күтті баласын. Жауынгерлер отан үшін ерледі, жауларына сүйемдеп жерім бермеді. Жанын қиып туған жерім елім деп, амал қанша көпшілігі келмеді. Боздақтардың ұрпақтары өрістеп, болашақтың бақытымен бөліспек. Өткен күннің өшпейтұғын белгісі өсіп жатыр, жеңіс гүлдер жеңіспек. Ойламаңдар, жеңіс көз соғыс деп. Алдарыңда күтіп тұрған сонысы көп. Жетістікке жеткен сайын әрісте, соның бәрін санай бергін жеңіс деп.